Армысыз телекөрермен, Алау телеарнасында жаңалықтар сіздермен Айдана Манатқызы. Алдымен аңдатпа. Қостанай облысында жылыту маусымына қызу дайындық жүруде. Қазір өңірге 200 мың тоннадан астам көмір әкелінген. Қара алтынға бағалар биыл қандай болмақ? Бұл жайында мен де өтпей осы бүгінгі шығарымды айтып беремін. Өңірдің қылмыстық арнайы сотында бұрынғы қостанайлық полицейге қатысты үкім шығарылды. 30 жастағы Арман Амзия қалалық есірткі қылмысына қарсы күрес бөлімі бастығының орынбасары ретінде тыйым салынған заттармен байланысты бірнеше қылмыс жасады деп айыпталды. Қостанай облысында алаяқтарға тұсау салынар емес. Олар қазір мемлекеттік қызметкерлердің атын жамылып, қарамағандағыларға қоңырау шалатын болған. Мамандары бұл жолмен торалған қаржы қомақты деп отыр. Толығырақ сәлден соң. Қостанай облысында жылыту маусымына дайындық қызу жүргізіліп келеді. Қазір өңірге 220 мың тонна көмір әкелінген. Бұл қажетті отынның 45% құрайды. Мамандардың сөзінше, биыл қара алтынның бағасы аздап қымбаттайды екен. Себебі қатты отын тасымалдайтын көліктердің жанар жағармайына баға өскен. Қазір көмірдің бір тоннасы қаншадан сатылып жатыр? Бұл жайында әріптесім Дәуіт Байғоныс біліп қайтты. Мынау ара Дулатованың екінші Қостанай шағын ауданында тұрып келе жатқанына 20 жылдай уақыт болған. Қазір зейнеткер жалғыз, жұбайы осыдан 8 жыл бұрын дүниеден озған. Айтуынша үйдегі шаруаның көбісін тіргезінде жолдас атқаратын, ал қазір барлығын амалсыздан өзі тындырады. Кейуана бүгінде жылыту маусымына дайындалу үстінде. Ерте қамданбасам болмайды, дейді ол. Бұрын 6 тон керек еді, қазір кішкене көбірек, 8 тондай керек, потому что и көне көп кетеді отын, көмір. Ну, оны жартылай аламын, потому что пенсиям кішкентай, сразу мен ақшам жетпейді. 20 мыңнан кем емес шығар. Қандай түрін аласыз көмірдің? Сосын шұбаркүл әдемі? Иә. Бірақ оны үйге кіргізуге кейуанада мүмкіндік жоқ. Оған қоса қазір үйінің де жағдайы мәз емес. Жерасты сулары баспананың іргетасынан ішке кіріп, қабырғамен еденді тоздырған. Сол себепті қыста суық сыз тартады. Сәйкесінше отын да көп кетеді. Күніне бір суық күндер қанша шелек кетеді? Үш шелек кетеді. Үш шелек кетеді? Да, үш шелек. Таңертең шығасыз, сол кешке дейін ұстап тұрасыз, иә? Иә. Су биыл әнекі су. Кірді ғой? Иә. Қолдарымыз шіріп жатыр. Жалпы қазір Қостанай облысында 20 ауданның 9-ына ғана көгілдір отын тартылған. Яғни аудандардың жарысынан көбінде газ деген мүлдем жоқ. Сол себепті жыл сайын энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы өңір тұрғындарына көмір қорын жинайды. Жылыту маусымына дайындық облыста биыл сәуір айында басталған. Жоспар бойынша бірінші қазанға дейін облыс тұрғындарына және мемлекеттік мекемелерге 520 мың тонна көмір дайындалуы керек. Қазіргі уақытта 220 мың тоннасы облысқа келінді. Көмірдің біз Богатырь және Шұбаркөл көмір кешенін аламыз. Көмір логистикасында бізде жыл сайын кешігулер болады, себебі бос вагондар болмай жатады, көбі жем тасымалдаумен айналысады. Әлім Шілдебаевтың айтуынша, бұндай мәселе биылда болып қалуы ғажап емес. Бұған қоса қазір басқарма өкілдері тұрғындарға жылыту маусымына ертерек қамдану керектігі жайлы хабарламалар жіберуде. Себебі көпшілік отынды күз мезгілінде іздей бастайды екен. Күзде көмір сататын жерлерде кезек көбейіп кетеді. Сол себепті тұрғындар ертерек қамданса дейміз. Биыл баға аздап көтеріледі, бұған инфляция себепші. Қазір жанар жағармайдың бағасы өткен жылғыдай емес, қымбаттаған. Ал логистика бұл салада өте маңызды рөл атқарады. Бүгінде мамандардың бізге берген мәліметі бойынша бір тонна көмірдің орташа бағасы 15 мың теңге мен 20 мың теңге аралығы. Отынның бағасы оның түріне, сұрпына байланысты болып келеді. Олжас Есенжігітов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Өңірдің қылмыстық арнайы сотында бұрынғы қостанайлық полицейге қатысты үкім шығарылды. 30 жастағы Арман Амзия қалалық есірткі қылмысына қарсы күрес бөлімі бастығының орынбасары ретінде тыйым салынған заттармен байланысты бірнеше қылмыс жасады деп айыпталды. Үкімді жариялауға біздің түсірілім тобы да қатысты.
Аймақтың қылмыстық арнайы сотында бұрынғы полиция қызметкеріне үкімнің жариялануы ведомство ғимараты орналасқан ауданда электр қуатының үзілуіне байланысты жарықсыз өтті. Осындай полиция басқармасы есірткі қылмысына қарсы күрес бөлімі бастығының орынбасары қызметін атқара отырып, Арман Амзе процесс барысында анықталғандай бірден бірнеше қылмыс жасаған. Сот төрелігіне мемлекеттік қызмет мүдделеріне қарсы және есірткі құралдарының және психотроптық заттардың аналықтарының заңсыз айналымына байланысты халықтың денсаулығы мен адамгершілікке қарсы аса ауыр қылмыс жасады. Сот 2022 жылдың қазан айында Амзе және басқа полиция қызметкерлері алдын ала сөз байласып, қала тұрғынын ұрып соғып, басқа адамды аса ауыр қылмыс жасауға, есірткі тасымалдауға итермелегенін анықтады. Содан кейін олар қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Үшінші қала тұрғыны Амзеден қайта сату үшін бірінші есірткі алған. Осыдан түскен ақшаны 930 мың теңгені тергеу анықтағандай полиция алған. Сотталушы жасаған әрекеттері үшін кінәні мойындамағанына және қорғаушы тарап қылмыстық құқық бұзушылық оқиғаларының болмауына байланысты оны ақтаудың сұрағанына қарамастан бұл қылмыстық құқық бұзушылықтар дәлелденді. Сотталушының асырауында жас балалар бар екенін кінәні жеңілдететін жағдай деп таңды. Ауырлататын жағдайлар анықталған жоқ. Айыптаушы тарап Амзені 20 жылға бас бостандығынан айыруды сұрады. Жазаны ішінара қосу арқылы сот 15 жылға бас бостандығынан айыруды тағайындады. Сот мемлекеттік айыптаудың және процестің басқа қатысушыларының пікірімен байланысты емес. Сондықтан бұл тағайындалған жаза сотталғанын түзету және оның жаңа қылмыстық құқық бұзушылар жасауының алдын алу үшін жеткілікті деген қорытындыға келді. Бұрынғы полиция қызметкер орташа қауіпсіздік режимі бар қылмыстық атқару жүйесі мекемесіне жазасын өтейтін болады. Ол полиция капитаны атағынан айырылды. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Қостанай қаласының қырағы тұрғындары полицияға мас жүргізуші мен бұзақыны ұстауға көмектесті. Куәгерлердің хабарлауынша, екі ер адам қала шетіндегі шағын аудандарда оғаш қылықтар жасап, жол көлік оқиғаларына алып келген. Кейін белгілі болғанда екі азамат ұсталған сәтінде мас күйде болған. Толығырақ келесі сюжетте. Қостанай қаласы полиция басқармасының мәліметінше 24 тамыз күні Инстаграм әлеуметтік желісін бақылау барысында бірнеше құқық бұзушылық анықталды. Желі қолданушыларының бірі әуежай ықшам ауданында түсірген жазбалары мен фотоларын жариялаған. Бейне жазбаларының бірінде жартылай жалаңаш ер адам ауылдардың бірінде дәрет сындырып жатқаны бейнеленген. Кейін ол дос екеуі Джак көлігіне отырып, көлік кері жүре бастайды. Стукнул. Стукнул? Пожалуйста. А потом будет по камерам искать, кто же это был. Көлік маңайдан белгісіз бағытта бірден шығып кеткен, бірақ белгілі болғандай, полицейлер оны тез арада тауып үлгірген. Патрульдік экипаж оларды қаланың орталық бөлігінде ұстаған. Вижу, вижу, патрульдер подтягивайтесь. Альфа-Раби, Альфа-Раби, чехла. Че там, че там? Возможно, по иной не будет. Көлікте отырған екі азамат полиция қызметкерлерінің талабын бірден орындады. Белгілі болғандай, жүргізуші 28 жастағы жергілікті тұрғын болып шықты. Ал оның қасында отырған азамат әуежай тұрғындарының наразылығын тудырған ер адам болып шықты. Ұсталған екі азаматтан алкогольдің иісі қатты аңқып тұрды. Тергеу барысында полицейлер 28 жастағы жүргізушінің көлікті құжатсыз басқарғанын анықтады. Оның үстіне бір жылдың ішінде ол осыған ұқсас қылмыс үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Медициналық сараптаманың қорытындысы бойынша екеуі де жеңіл дәрежедегі мас күйі деп танылды. Ұсақ бұзақылық жасап қоғамдық орынға мас күйінде шыққан 27 жастағы көлік жолаушысына қатысты екі әкімшілік хаттама толтырылды. Бірінші факті бойынша материал сотта қаралады. Ол ірі көлемде айыппұл арқалайды немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Ал көлік жүргізушісіне 5 айлық есептік көрсеткіш, яғни 18500 теңгеге жуық айыппұл салынды. 28 жастағы жүргізушіге қатысты бір жыл ішінде көлікті мас күйінде жүргізу құқығынсыз басқарғаны үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 608 бабының 7 бөлігі бойынша хаттама толтырылды. Бұл үшін ол 30 тәулікке дейін қамауға алынуы мүмкін. Процессуалдық шешімді әкімшілік сот шығаруы керек, бірақ сол күні екі қостанайлық полиция басқармасын уақытша ұстау изоляторына, ал көлік арнайы тұраққа орналастырылды. Ал полицейлер азаматтық ұстаным мен құқық бұзушылыққа төзбеушілік танытқан мүдделі азаматтарға алғысын білдірді. Қостанай облысында алаяқтарға тұсау салынар емес. Олар қазір мемлекеттік қызметкерлердің атын жамылып, қарамағандағыларға қоңырау шалатын болған. Мамандар бұл жолмен тоналған қаржы қомақты деп отыр. Қостанай облысындағы Тобыл өзеніне бір адам батып кете жаздады. Лисаков қаласының маңындағы Октябрьский ауылында 39 жастағы ер адам абайсызда велосипедінен суға құлап кеткен. Бірнеше күн бұрын осы ауданда әкесімен бірге тұрақсыз өткелде келе жатқан 8 жасар бала да суға батып кеткен.
бірақ бұл жолы суға батып бара жатқан адамда дер кезінде көмек келген. Лизаков участкілік инспекторы Дарынбек Ғымбердиев пен жергілікті тұрғын Андрей Литвиненко ер адамды құтқарып, жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырған. Облыстың төтенше жағдайлар қызметі азаматтарды қырағы болуға және су айдындарының жанында қауіпсіздік ережелерін сақтаудың маңыздылығын есте сақтауға шақырады. Ал Лисаковтың өзінде полицейлер алаяқтың құрбандарын іздеуде кең таралған ақпаратқа сәйкес 38 жастағы жергілікті тұрғын қала тұрғындарына арзан бағамен Қытайдан келген коммерциялық құрал жабдықтарды, оның ішінде бөлшек сауда сөрелерін ұсынған. Сонымен бірге ол тауардың толық сомасын мерзімінен бұрын сұраған. Қалалық полиция мәлімдетінше қазіргі уақытта алаяқтық бабы бойынша жүргізілген сотқа дейінгі тергеу аясында екі жергілікті тұрғын жәбірленуші ретінде танылды. Әйел оның біреуіне 410 мың теңге, екіншісіне 270 мың теңгеге құрал жабдық алуға уәде берген. Келтірілген жалпы шығын 680 мың теңгеден асты. Бірақ полицейлер алаяқтың құрбандары көбірек болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Полиция осындай схема бойынша ақшасын бергендердің барлығын олармен байланысуға шақырады. Ал Қостанай облысының бірнеше тұрғыны өткен демалыс күндері интернет алаяқтардың құрбаны болып, миллиондаған ақшаларынан айырылған. Облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше, екі күнде облыста осыған ұқсас 6 қылмыс тіркелген. Алаяқтар 26 миллион теңгеге жуық қаржысын қалтасына басқан. Бұл ақшаның 3-тен 1-ге жуығы, яғни 7 миллион 665 мың теңге Қостанайдың 3 тұрғынының қалтасынан шыққан. Полицияның мәлімдеуінше, алаяқтық соңғы кездері кең тараған түрі мемлекеттік органдардың басшылары өздерінің қарамағындағыларға ұлттық қауіпсіздік қызметкерлерінің алдағы қоңыраулар туралы ақпарат жіберген схема арқылы жасалған. Әңгімелесуден кейін қоңырау шалушы адамға өзінің барлық жинақтарын болжамды қауіпсіз шоттарға аудару қажет екенін хабарлайды. Ол үшін банк қызметкерлері онымен байланысады, бірақ қауіпсіздік қызметкерлері де банк менеджерлерде шалған алаяқтар. Ал жыл басынан бері Қостанай облысының тұрғындары полицейлердің мәліметінше алаяқтардың қылмыстық әрекеттерінен қазірдің өзінде 1 миллиард 690 миллион теңгеге шығынға батқан. Елімізде 1 қыркүйекте салтанатты жиындар барлығы үшін өтпейді. Мұндай мәлімдеме білім министрлігінде жасалды. Ақпаратта Қостанай білім басқармасында да расталды. Өңірде 1 қыркүйек тек 1 сынып оқушылары мен 11 сынып оқушылары үшін өтеді. Қалған сыныптары 2-10 сыныптар үшін 2 қыркүйекте 1 сабақта «Менің отаным Қазақстан» тақырыбында дәстүрлі бірыңғай сынып сағат өткізіледі. Бұдан әрі кесте бойынша сабақтар жүргізілетін болады. Қостанайға робопарк роботтарының бірегей интерактивті көрмесі келді. Оның экспонаттары шыны артында жасырылмаған. Олармен сөйлесуге, билеуге және құшақтасуға болады. Қонақтарды Ресей, Америка, Канада, Жапония, Қытай және Ұлыбританиядан 50-ден астам басқарылатын роботтар қарсы алды. Келушілер өздерін соңғы буын виртуалды шындығында табалады. Менің әріптестерім алғашқылардың бірі болып, ерекше экспонаттар мен олардың мүмкіндіктерін бағалай алды. Мы можем посмотреть на мир глазами нашего белого робота Козма. Для этого мы к нему подключаемся, поднимаем, например, ему немножко голову, можем чуть-чуть его развернуть к нам. Робопарк бүкіл ТМД елдерін аралаған балалар мен ересектерге арналған халықаралық роботтар көрмесі. Қостанайға алғаш рет қызықты бағдарламамен келді. Мұнда әлемнің 50 елінің жұмыстары ұсынылған. Әр роботтың өзіндік ерекшеліктері бар, ал көпшілігіне жасанды интеллект те бар. Мысалы, ағайынды екі робот Козма векторлары адамдар танып, олардың беттерін компьютерлік көру жүйесінің көмегімен есте сақтайды. Өз бетінше ойлаудан басқа олардың кішкентай камерасы болады. Олар айналасындағылардың бәрін көреді. Олардың сенсорлық тақтасы да бар. Яғни олар сіз бен бізді сезінеді. Біз орда шайқасақ, айналдырсақ, олардың басы айналады. Біз оларды аудара аламыз және олар қайта отырғысы келеді. Енді ол қазір дәл осылай жасайды. Міне бәрі оны ренжіте бастады, ол орнына жайғасты. Бұл альфа роботы, ол кез келген нәрсені жасай алады. Билеу, итеру және тіпті кунг-фу техникасында көрсете алады. Ол тек кедергілерден секіре алмайды, қалғанын бәрін адам секілді жасайды. Бұл көрмедегі және жалпы әлемдегі интерактивті роботтардың бірі. Бұл адам тәрізді робот. Егер біз байқасақ, онда сізбен бірге буындарда толығымен имитациялайтын сервосындары бар. Шынтақ, иық, тізе және тағы басқалары. Оның арқасында оларды көп жерде қолдана бастады. Ең танымал робот, өткен ол тіпті Трансформер 5 фильмінде ойнаған. Көрмеде роботтарды қарап қана қоймай, шеберлік сабақтарына да баруға болды. Барлығы квиз форматында өтеді. Онда қатысушылар өнертапқыш сертификаттарын алады. Бірінші күні аншлагпен өтті.
Маған бұл айналдырғыш өте ұнады. Мен басымды сәл төмен түсіріп тұрып айналдым. Маған өте ұнады. Мен 10 минуттан кейін тағы айналуға келемін. Маған бұл көрме өте ұнады. Ең қатты ұнаған бұл гороскоп, өйткені мен сол жерде айналдым және бұл өте қызықты. Маған VR-да қатты ұнады. Ол жерде сіз ойнайсыз және сіз өзіңізді шынайы әлемде сезінесіз. Маған роботтар ұнады. Оларды көргенде мен оларды басқара алдым. Оларды басқарған кезде көңіл күйім көтеріледі. Маған мұнда бәрі ұнайды. Мұнда ең қызықты. Ал ең қатты ұнағаны не? Ит. Несімен ұнады? Оның жасанды интеллектісі болғандықтан ол барлық командаларды орындай алады. Көрмеге 24 қыркүйекке дейін баруға болады. Ол дүйсенбіден басқа күн сайын таңғы 10-нан кешкі 9-ға дейін Қостанай Плаза сауда ойын-сауық орталығында өтеді. Кенді шаһары биыл өзінің 67-ші қала күнін атап өтті. Рудный қаласының әкімдігі игі шараға тыңғылықты дайындалған. Бұл күні таңғы уақыттан бастап балалар сурет салып, ертегілер әлеміне саяхатқа шықса, басқа тұрғындар мен қала қонақтары кешкі уақытта концертті тамашалады. Биыл Рудный қаласының 67-ші қала күні, соған орай кенді шаһарда түрлі спорттан әртүрлі деңгейде жарыс өтті. Берекет Тұрсынның таеквондомен айналысқанына 3 жылдан асқан, қала күніне орайластырылған жарысқа ерекше дайындалған. Таеквондо ұнайтын себебі ол жақта сен өзіңді көрсете аласың мықтылығыңды. Және де ол жақта төбелескен қызық өте. Бұл күні кенді шаһардың кішкентай бүлдіршіндері үшін орталық алаңда түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Достық саябағында балаларға арналған Body-like бағдарламасы кеңінен қанат қақты. Балаларға тақырыптық викториналар, квесттер, сүйікті мультфильм кейіпкерлері мен фотосуреттер ұсынылды. Одан бөлек ән айтылып би биледі. Бұл мереке Рудный қаласының күні бізге қатты ұнап жатыр. Балалар биледі, ән айтады, ойнайды, содан кейін сыйлықтар алады. Маған қатты ұнап жатыр. Мұнда спектакльдердің барлық түрлері көрсетіледі, тәттілердің барлық түрлері сатылады. Әсіресе балалар үшін қуаныштымын, оларға ұнап жатыр. Барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын, әкеме сәлем жолдаймын, мереке жақсы өтсін. Жергілікті спортшылар балалар ойын сауық алаңының жанына жайғасты. Қонақтар бір жағынан жебе атқан қыздарды, екінші жағынан ұрыс техникасын көрсетіп жатқан ұлдарды көре алды. Бұл кезде қаланың қақ ортасында өнер бульвары бой көтерді. Мұнда қолөнершілер мен суретшілер өз жұмыстарын көрсете алды. Мысалы, Наталья Олейник бірнеше жылдан бері қолөнермен айналысып келеді. Жақында ол үйдегі экологиялық таза сабын жасауда қолға алады. Мен Ресейде Суздаль қаласында демалыста болдым. Мен осы сабынды сонда көрдім. Маған қатты ұнады, оны алып келдім. Содан бұл сабын неге өзім жасамасқа деген ой келді. Менің арманым Рудный арбаттарының бір түрін ұйымдастыру. Ол жерге суретшілер шығып, сурет салса қандай жақсы болар еді. Ал кешке Рудный қаласының жергілікті диджейлері, ретро-ковер топтары, облыстық және қалалық шығармашылық топтар рудныйлықтардан ән шашу ұйымдастырылды. Қазақтың белгілі орындаушылары Адым мен Нұржан Кермебаев қала тұрғындарының жүрегін әнмен жаулады. Меркенің шарықтау шегі әлемдік деңгейдегі жұлдыздардың қатысуымен өтті. Хамза Нұрпейісов, Асланбек Ахмет, Алау телеарнасы, Рудный қаласы. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай. Келесі көрсеткенше аман сау болыңыздар.